Астанада ат спорты секциясы ашылды. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық зерттеу университетінің базасында іске қосылған үйірмеде жастарды теңгелу, аударыспақ және көкпар ойындарына баулайды. Сонымен қатар садақ ату, арқан тарту, жамбы ату және қазақ күресінің де айла тәсілдері үйретіледі. Ұлттық спорт секциясына студенттер тегін қатысады. Үйірмеге жазылғандар кәнігі атбегілерден бәйгеге қосылатын сәйгүліктерден бөлек мұғалжар, адай, қостанай секілді жылқы тұқымдарының табиғи ерекшеліктерін де біліп шығады. Астанада бұндай ат спорт орталықтары 5-5 бар. Осымен 6-шысы ашылып жатыр. Бірақ бұл ең маңызды біздің оқып жатқан студенттерімізге жастарымызға тегін. Және де одан да бөлек мынау қала тұрғындарына келіп қосымша осы ат спортына қатысамыз дегендерге есіктеріміз ашық. Кез келген уақытта келіп ат мініп кетуге болады. Президентіміз айтты ғой, осы бағытты дамытуымыз керек. Көңіл бөліп мына көшпенділер ойыны басталып жатыр. Бұның өзі бекер емес. Бүкіл әлем қазір Қазақстанға қарап отыр. Не жасайды екен деп. Ат спортын керек деп жатырмыз. Оған мемлекет жақсы қолдау көрсетіп жатыр. Бірақ енді нақты мына атқаруға келген кезде нәтижесін міне көріп, шын мәнінде студенттер, жастар, қала тұрғындары келіп, ашық түрде осы ат спорты, ат ойындарының түр-түрлерін пайдаланып үйренсе, несі жаман. Сондықтан да біз рухтанамыз. Осылай ғана біз ұрпақты тәрбиелейміз. Сондықтан да өте қуанышты жағдай болып жатыр бүгін.